Барлықтарыңа сәлем! Сендермен бірге мен, Тони, және де біз бүгін Left 4 ойнайтын боламыз. Ну, то есть қалай, Left 4 Dead, Left 4 Dead. Қасымда, ну, достарым бар, бірақ ол ұйықтап жатыр, ал мен өзім, короче, түнде, таңертең, то есть ойнайын деп жатырмын Left 4 Dead'ті. Зомбилардың ойыны аузымнан шықты, если что, жаңағы звук, ну, тематикаға сай болу үшін Monster Energetic және де аузымдағы жоқ тістер, тірі өлік, былай айтқан кезде. Жоқ, мен, если что, переигрывать еткен жоқпын, шынымен көтім ашып кетті, өйткені мен мына жақта достарым ұйықтап жатыр да, и как будто андай звуктар да реалистичный ше, еще жаңағы атып қойды да. Если олар қасымда тұрған кезде, шамалы қорықпайтын едім ойнауға. Бля, бүгін ғана мен суға түскенмін, сука, қазір өзім бұтыма түсіп отырмын ғой. Айқа, бля, ана столб қисық тұр, мен қотағым сияқты. Хай, бля, прикол пиздец, хотя ол прикол емес.